Барлығына сәлем, менің аты жөнім Берік Исақұлы. Мен осы сабақ онлайн платформасында физика пәнінен сабақ беремін. Бүгін біз сіздермен ChatGPT-дің физикадағы келетін ENTA тапсырмалары, міндетті түрде ENTA тапсырмаларында келетін есептерді қалай шығарады екен, қаншалықты дұрыс шығарады, соны біз сіздермен бірге қарайтын боламыз, бақылайтын боламыз. Ал кеттік. Біздегі нөмірі бірінші тапсырмамыз ыдыстағы сұйыққа төрт түрлі дене салынған кездегі олардың орналасу суретте көрсетілген тығыздығы ең аз денені анықтауымыз керек. Енді бұл жерде біз Архимед санын қолданамыз, есеп ешқандай қиындығы жоқ. Енді ChatGPT осы тапсырмамен қалай жасайды екен соны қарап көрейік. ChatGPT-ға скринді саламыз және де жауабын жаз деп көрсетейік. Қарап көрейік, ChatGPT бізде келесі жауапты көрсетіп тұр. Суреттегі тапсырма бойынша ең аз тығыздығы бар денені анықтау керек. Тығыздығы аз дене сұйықтықта жоғарырақ орналасады. Суретте қарап ең жоғары тұрған дене 4-ші нөмірлі дене дейді және де дұрыс жауап 4 дейді. Жарайды, 4-ші жауапты көрсетейік және де біз сіздермен келесі есепке көшейік. Әрине бұл жағдайда бізде тығыздығы ең аз дене ол 4-ші нөмірлі дене дұрыс жауабы. Себебі көлемі жағынан барлығынікі бірдей болып тұр, сол себепті тығыздығына байланысты сұйықтықтағы жүзу шарттары туралы айтып өтеміз. Келесі сұраққа көшейік. Жауап: массасы 5 кг сырғанап келе жатқан шанаға 6 ньютон үйкеліс күші әсер етсе, үйкеліс коэффициентінің шамасын анықтауымыз керек. Бізге мәлім шама, ол бізде еркін судьюның шамасы. Сонымен скрин жасаймыз, ChatGPT-ға қарай өтейік. ChatGPT-ға осы сұрақты қояйық та, дәл жаңағыдай жауабын жаз деп көрсетейік. Сонымен ChatGPT-дің бізге беретін жауабын күтейік. Не деп жауап береді екен? Сонымен берілген тапсырма бойынша біздегі формуланы көрсетіп қойған және де формулаға кіретін әр физикалық шаманы бөлек көрсетіп, қандай шама екендігі көрсетіп тұр және де есептің жауабы ретінде бізде 0.112 деген мәнді көрсетіп қойған екен. Қарап көрейік, ондай мән бізде бар, ал бұл жауабына сәйкес келіп тұр. Енді соңына қарай тағы да біз сіздермен нақтылап қарап көреміз, қаншалықты дұрыс жауап бергендігімізді сіздермен келесі есепке көшеміз. Нөмір 3-ші есеп: салмағы 20 кг жүк лифттің еденінде жатыр. Лифт 4 метр секунд квадрат үдемен жоғары қарай жылжыған кездегі дененің салмағын табыңыз. Енді бұл жағдайда енді массасын көрсетіп тұр, бірақ сонда да формуламыз барлығымызға мәлім. Масса көбейтеміз, еркін түсу үдеуіне қосымша тағы да 4 санын қосамыз. Ал енді ChatGPT оны қалай шешеді екен? Қарап көрейік. Жауабын жаз деп қарап көрейік. ChatGPT-дің берген жауабына сәйкес бұл жерде дене салмағы үдеуіне байланысты өзгереді дейді. Салмақты анықтайтын формула бізге көрсетіп қойған: масса, еркін түсу үдеуін қосамыз үдеуге, дененің қозғалыс үдеуіне. Бұл уақытқа дейін пока что барлығы дұрыс деп қарастыруға болады, яғни формуланы бізде дұрыс көрсетті. Енді қарап тұрғандарыңызды еркін түсу үдеу ретінде 10 деп алды, 4-ке көбейтті және де соңғы жауап бізде 280 ньютонға тең болды дейді. Қарап көреміз, 280 ньютон бізде жауабы көрсетіліп тұр. Дұрыс жауап ретінде қабылдаймыз да келесі жауапқа көшейік. Келесі бір есептің жауабын қарап көрейік. Бернули тұжырымына сәйкес сұйықтықтың қысымы артса ағыс жылдамдығы, енді бұл жағдайда дәл жаңағыдай скринді жасаймыз. ChatGPT-ге қояйық. Жауабын жаз. Сонымен бұл сұраққа қатысты теңдеуіне сәйкес дейді біздегі қысымның шамасы мен жылдамдықтың шамасы арасындағы байланысты көрсетіп қойған, дұрыс жауабы кемейді дейді. Қарап көреміз, бұл жағдайда кемейді жауабын таңдаймыз. Енді қысым артса ағыс жылдамдығы кемейтіндігі туралы біз сіздермен білеміз ғой, бұны да дұрыс жауап ретінде қабылдауымызға болады. Келесі нөмірі 5-ші есеп: шамның қылсымындағы тоқ күші 3 ампер, кернеу 27 вольтқа тең дейді. Шамның кедергісін анықтауымыз керек. Кедергіні анықтау формуласы ол біздегі ом заңы арқылы қарастырылады. Сонымен ChatGPT оны қалай деп шығарады екен? Қарап көрейік. Жауабын жаз. Сонымен ChatGPT-дің айту бойынша бұл тапсырмада біздегі ом заңын көрсетіп тұр. Формуламыз бізде дұрыс, ешқандай қателік жоқ. Кернеудің шамасы мен тоқ күшінің шамасы берілген және де 27-ні 3-ке бөлу барысында бізде 9 ом шығатындығы туралы ақпарат беріп тұр. Сонымен 9 ом жауабын дұрыс жауап ретінде қабылдаймыз да келесі есебімізге көшеміз.
екі бірдей шам бір-біріне 0,1 метр қашықтықта және де 6,67 көбейту оның минус 15 дәрежесіндегі ньютон күшпен тартылады дейді. Әр шардың массасы қанша дейді. Енді бұл жағдайда бүкіл әлемдік тартылыс заңы бойынша формуланы қолданамыз. Массаны анықтағаннан кейін міндетті түрде оны түбір астынан шығаруымыз керек, себебі екі массаның шамасы өзара тең болып тұр. Ал ChatGPT бізде оны қаншалықты дұрыс шығарады екен, қарап көрейік. Жауабын жаз. Сонымен ChatGPT-дің берген жауабына сәйкес бірінші формуланы көрсетіп қойған, гравитациялық күштің формуласы, формула бізде дұрыс көрсетіліп тұр. Қалған шамалардың барлығы көрсетіліп тұр, тұрақтың мәні берілген, айтып өткендей, мінекей, массаның біздегі түбір астындағы жауабын алып қойған екен. Соңғы жауапқа қарап көретін болсақ, ChatGPT-дің дұрыс жауап ретінде 0,1 килограммды қабыл алу керек дейді. 0,1 килограмм ол бізде соңғы жауапқа сәйкес келіп тұр. Келесі есебімізге көшейік. Нөмірі 7-ші есеп. Зарядталған металл шардың беттік потенциалы 2 вольт. Шар центрінде орналасқан нүктенің потенциалының шамасын көрсет деп қойған. Енді бұл жағдайда түсіндіруі туралы қалай деп жазады екен, қарап көрейік. ChatGPT-ға жауабын жаз деп скринді салып көрсетейік. Так, сонымен зарядталған металл шардың бетіндегі потенциал тұрақты және оның ішінде де барлық нүктелерде бірдей болады екендігін көрсетіп болған, дұрыс жауап ретінде 2 вольтты қабылдаңыз деген. 2 вольттың жауабын қабылдаймыз, біз сіздермен келесі есепке көшеміз. Тыныштықтан 4 секундта еркін құлаған дененің жүрген жолын анықтауымыз керек. Енді бұл жақта тыныштықтан деп тұрған сөздің өзіне мән беретін болсақ, иә, бастапқы жылдамдығының шамасы жоқ деген сөз. Ал есепті шығару кезінде бізде gt квадрат бөлінген 2 формуласы арқылы қарастырамыз. Ал енді ChatGPT соны есепке алады ма, соны қарастырып көрейік. Иә, жол бастапқы жылдамдықтың шамасы 0-ге тең екендігін. Жаңа айтып өткендей, бастапқы жылдамдықтың шамасы 0-ге тең екендігін ескеретін мәлде жоқ па, соны қарап көрейік. Мінекей формулада қарап тұрғандарыңыздай, бастапқы жылдамдықтың шамасы бізде көрсетілмеген. Яғни дұрыс жауап берді деп санасақ болады, 80 метр дейді. Сонымен 80 метр жауабын дұрыс жауап ретінде қабылдаймыз. Келесі есепке көшеміз. Нөмірі 9-ші есеп. Массасы 6 кг, 200 кПа қысым кезінде 5 метр куб көлемді алатын газ молекулаларының орташа квадраттық қозғалыс жылдамдығы қандай дейді. Формуланы біз сіздермен барлықтарымыз білеміз. Сол формуланы қолдану кезінде дұрыс жауапты шығара алады ма біздегі ChatGPT, соны тексеріп көрейік. Жауабын жаз. Сонымен бізде есептің берілгені бойынша формуланы көрсетіп қойған, орташа квадраттық жылдамдықтың формуласы дұрыс көрсетілген. 3 кадана мясо дейді, немесе 3 каты бөлінген m, бізде жаттау жолы, бізде кәдімгі формуласы дұрыс көрсетіліп қойған. Енді мәндерін орнына қойып, біздегі соңғы жауап 600 метр секунд дейді. Енді қазір есептердің бәрін шығарып болғаннан кейін сіздермен тексеріп көреміз, қаншалықты дұрыс жауап берген екен. Және де соңғы бір есебімізді қарап көре салайық. Бұл жерде серпімді резинкаға ілулі тұрған шар 12 ньютон күшпен 2 сантиметрге созылды дейді. Серпімді резинканың қатаңдығын анықтаңыз. Енді қарап тұрғандарыңызды есептің берілгенде 2 сантиметр ол бізде халықаралық бірліктер жүйесіне жатпайды. Біз шығаратын болсақ, ол 2 сантиметрді міндетті түрде метрге айналдырып, содан кейін ғана есебіміздің жауабы дұрыс шығатындығын білеміз. Ал ChatGPT соны ескереді ме әлде жоқ па, соны қарап көрейік. Скринді жүктейміз, жауабын жаз. Сонымен қарап көрейік. ChatGPT-дің берген жауабы бойынша біздегі есептің формуласы дұрыс көрсетілген. Мінекей қарап тұрғандарыңызды 2 сантиметрді бізде халықаралық бірліктер жүйесіне келтіріп қойған 0,02 метр деп, одан кейін ғана біздегі жауап, соңғы жауап көрсетілген 600 ньютон бөлінген метр дейді. 600 ньютон бөлінген метр жауап бізде берілген. Енді қазір біз сіздермен тестті аяқтаймыз және де берілген 10 есепті қалай орындады ChatGPT, соны біз сіздермен тексеріп көрейік. Тестті аяқтау, қарап көрейік. Сонымен ChatGPT-дің қарап тұрғандарыңыздай барлық есепке дұрыс жауап берген жоқ. Мысалы ретінде мінекей 9-ші есепті алып қарастыратын болсақ, ChatGPT-дің айтуы бойынша бұл жерде 3 каты бөлінген m деген формула бізде бар екендігін білеміз ғой. Ол да орташа квадраттық жылдамдықты анықтау формуласы. Бірақ біздің есебімізде температура шамасы көрсетілмеген. Бұл жағдайда бізде қысым мен масса және де көлемге қатысты формуланы алып көрсетуіміз керек. Ол формулада біз мына тұрған масса мен көлемді қолдану арқылы тығыздықты анықтай аламыз. Формулада тағы да қосымша қысымды анықтау формуласы 3/1 ρ² ρ² формуласын қолдану арқылы және де
кезде жылдамдықты, орташа квадраттық жылдамдықты анықтау үшін біз сіздермен 3PV бөлінген M топырасындағы формуласын қолданатын болсақ, біздің жауабымыз 700 метр бөлінген секунд шығу керек еді. Бұл мен айтқым келгені, ChatGPT-дің бізге беретін көмегі өте көп, орасан зор, бірақ әлде де біздің адамның өзінің миын қолданып, формулаларды қолданып есептеуге әлі жеткіліксіз. Ол машинное обучение дейді ғой, яғни искусственный интеллект болғаннан кейін осы уақытқа дейін берілген жауаптарды ғана қолдану арқылы бізге жаңадан бір жауап тауып бермейді. Ол сол берілген жауап, алынған жауаптардың барлығын қолдану арқылы бізге мүмкін болатын жауапты көрсетеді. Қарап тұрғандарыңызды көп жағдайда иә, ол дұрыс жауап ретінде қабылдауға болады. Ал кейбір мінекей енді біздегі жаңа форматтағы ENTE тапсырмалары дейді ғой, ол жерде мысалға тест құрастырушылары өзінің ойын қолдану арқылы кішкене бір өзгерістер, жаңа бір тапсырмаларды қойып отыр. Міне осы тапсырмалардың барлығы біздің платформада көрсетілген. Қарап тұрғандарыңыздай, мінекей ChatGPT-дің өзі осындай бір қателікке орын алып отыр екен. Енді барлықтарыңызға сіздерге тілейтіндігім сәттілік. Сабақ онлайнмен бірге осындай бір есептерді шығару арқылы, кері байланысты алу арқылы алдағы уақытта жоғары бір көрсеткіштерге жетулеріңізге тілектеспін.